Достар, бұл видео басталмастан бұрын мен сіздерге 1000 кристалл ойнатқым келіп отыр. Я, достар, бұл 1000 кристаллды қалай алады деп отқан шығарсыздар. Ол үшін, достар, описаниеда тұрған 5 каналды кіресіздер, 5-6 канал, соған тіркелесіздер. Және де екінші, ол менің арнама міндетті түрде тіркелу. Ал үшінші, достар, үшінші, дәл осы видеоға лайктарыңызды басыңыздар. Ал төртінші, өздеріңіздің кереметтей комментарияларыңызды қалдырып, Free Fire'дағы айдияларыңызды тастап кетіңіздер. Оның жауабы келесі видеода шығатын болады. Бастамастан бұрын сіздерге Нұрали KZ деген каналды ұсынғым келіп отыр. Иә, достар, бұл жақта сіздер кереметтей стримдарды көре аласыздар. Бұл жақта және де ешқандай да видео жоқ сияқты, достар. Сол себепте алдағы уақытта кереметтей видеороликтер шығатын болады. Сол себепте арнасына тіркеліп, колокольчикті міндетті түрде басыңыз. Ал ендеше біз екінші каналымызға кеттік. Достар, біздің екінші канал ол Алок ТВ. Алок ТВ-ның арнасына міндетті түрде тіркелеміз. Ол да қазірше, әзірше видео түсірген жоқ. Сол себепте алдағы уақытта кереметтей видео түсіреді деген ойдамыз. Сол себепте арнасына тіркеліп, лайктарыңызды басыңыздар. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, әдеттегідей, Казмастер. Иә, достар, бүгін біздерде өте тамаша, өте кереметтей видеоролик болайын деп жатыр. Иә, достар, бұл видеороликта мен сіздерге кереметтей аккаунтты көрсететін боламын және де ол аккаунт сатылады, достар. Алатын адамдар болса, міндетті түрде ВК-да описаниеда ашыңыздар, алатын адамдар болса, ВК-ға жазамыз. Ал ендеше видеомызға қарай кеттік. Достар, бұл видеода мен сіздерге, яғни, көптеген қатты лагать етіп жатқан уақыттар болады. Яғни, достар, бұл видеода көптеген қателіктер немесе бір кейбір кездері қатып жатса, кешірім сұраймын, достар. Иә, бұл видеода мен түсіріп қойған болатынмын, енді монтаждап өзім сөйлеп отырмын. Иә, достар, міне, енді персонаждардан көріп бастадық. Міне, кереметтей персонаждар, және де бұл жақта примерно 10 персонаждар жоқ. Енді осы экранды көріп тұрғандай, Скардың скиндері жоқ, яғни мен оны загрузкасын толтырмадым, сол себептен олардың скиндері көрмей тұр. Енді питомецтен тек панда және де бір мысық, достар, міне осындай. Және де, достар, келесі кезекте біздерде ол складқа кіріп, барлығын көретін боламыз. Иә, достар, енді бұл видеода, яғни, көптеген қату болған еді, сол үшін кішігірім кешірім сұраймын. Иә, достар, міне, история матчей, яғни профиль, галерея, барлығын көрсетіп жатырмын. Енді, достар, міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, қатып жатыр. Яғни, достар, енді біздерде келесі кезекте ол склад, достар. Міне, кереметтей складты көретін боласыздар. Яғни, достар, міне, загрузка толтырмаған, міне, былай сырттай көре беріңіздер, достар. Міне, осындай кереметтей, басына шляпалар десек те болады. Өте тамаша, достар, өте тамаша. Ал енді очкиіне келетін болсақ, достар, біздерде ол маск, яғни маска барлығы жатады. Міне, осындай бір кішігірім бір маскалар. Достар, бұл аккаунт сатылады, міне, өздеріңіз қарай беріңіздер. Бұл аккаунт сатылады, достар, бұны 3000 теңгеге сататын боламын, достар. Бұның ішінде кереметтей заттар бар, яғни олд аватар, фондар бар, достар, оны ескермеске болмайды, достар. Сол себептен олдтың киімдері, яғни барлықтары, аяқ киімдері бар. Сол себептен бұны 3000 теңге деп бағалап отыр. Қазір барлығын көретін боласыздар, қандай оружие екен, қандай оружие, скиндері, склад, барлығын көріп отырсыздар, достар. Міне, аяқ киімінде осылай кереметте. Ал қалғандары қыздардікі, оны қазір кейінірек көрсететін болады. Ал мынау қыздікі. Ал енді, достар, біздер лутбоксқа, міне, осындай кереметті лутбокстар және де расходника. Бұл жақта 71 магический кубтың қалдығы және де осындай кереметте заттар, достар. Енді бұны бағана көрсеттік. Так, енді лагать етіп жатыр. Енді персонаждардан қыз навыкты ауыстырайық және изменить. Так, енді кішкене лагать етіп жатыр, достар, кешірім сұраймын. Және де Софияға қоя салайық. Так, қатып жатқанын өздеріңіз де көріп тұрсыздар. Ё-моё. Так, енді Софияны алдық. Ё-моё, келе берді ғой сообщение. Так, енді өзіміздің керемет эмоциямызды жасаймыз. Енді біздерде складқа кіретін боламыз. Складта, міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, бас киімдер, яғни шляпа, солардың барлығы жатады. Міне, душа чемпион, өте тамаша, барлығы бар. Ал енді очки маскасына келетін болсақ, міне, иттің басы. Осындай кереметтей заттар. Енді склад өте аз десем де болады, сол себептен бұның 3000 теңгеге стоит деп ойлаймын, достар. Енді қазір барлықтарын көретін боласыздар алдағы уақыттарда. Міне, кереметтей түрменің наборы, вообще керемет. Және де міне, осындай штандарына осылай заттар көре аласыздар, достар. Енді видеоның скорысын максимально қосайын. Так, енді, в общем, міне, фондарды өздеріңіз көріп отырсыздар. Old фон, old фон, яғни ол жақта old фондардың көбісі бар, яғни өте тамаша, тағып жүре аласыздар. Енді аватаркаға келетін болсақ, бұл жерде де олдтар бар, яғни әртүрлі. Енді лутбокстан келетін болсақ, бұл жерде өте аз, сол себептен нормально, енді нормально тағып қоюға рюкзактан да енді нормально деген ойдамын. Міне, өз загрузка болмаған, сол себептен былай көрсетіп отырмын, достар. Тамаша. Енді парашюттерге, міне, осындай кереметтеп скиндер бар. Енді доскада, міне, мына пропусктікі, осы пропусктікі екеуде, ал қалғандары на халява, сондай заттар. Енді, в общем, барлықтарыңыз күткен оружие, достар. Міне, катаклизм, дробаш, 2 МК, 4 калаш, ё-моё, АК 47, МП5, скар купидон бар, достар. Скар купидон вообще керемет қой, навсегда. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, өте тамаша, достар. Скарға тағы да водяной бар, тағы да үш скин, және де ночной клоун, міне, МП 40 және де гроза. Міне, достар, міне, мына жақта СКС үш скин бар. Мәссаған! Енді мыналар күнге, ал енді X8, достар, М60-та екі скин вообще, Б90-да екі скин, Г15-те, яғни Ж15-те бір скин, мә, гранаталарға скин, достар. Енді стенкаға скин жоқ. Енді осындай, достар, міне. Енді, так, енді транспортқа көрсетейін. Міне, транспортта ештеңе жоқ. Эмоцияда, достар, 5-6 эмоция бар, достар, 5 эмоция бар. Міне, да, мынау, енді сосын мынау селфи, мынау и потом мынау, достар, өте тамаша. Міне, осымен біздің кереметтей видеомыз аяқталды деген ойдамын, достар. Сіздерге осы видео ұнаса, міндетті түрде арнама тіркеліп, лайктарыңызды басыңыз және алатын адамдар болса, міндетті түрде ВК ға жасамыз. Сіздермен бірге болған мен, әдеттегідей, Казмастер. Ал ендеше, давайте.